Я құрметті көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Студия қонақтарымен таныстырып өтуге рұқсат етіңіздер. Ғалым абайтанушы Омар Жәлел Мырза, қош келдіңіз дейміз. Психолог Ержан Мырзабаев, белгілі журналист Гүлмира Әбіқай, Ішкі істер министрлігі әкімшілік полиция комитетінің ерекше тапсырмалар жөніндегі аға инспектор Ақмарал Серікбаева. Енді біздің шығармашылық топ әріптестерім осы тақырып эфирге дайындау барысында айналдырған 10 күннің ішінде елімізде екі бірдей резонанс оқиға болды. Соның бірі Қызылордада 27 жастағы үш баласы бар әйелді өзінің күйеуі аяусыз ұрып соғып өлтірген. Ал енді ең сорақысы осы ерлі зайыптылардың арасындағы жанжалды көре тұра біздің полиция қызметкерлері әрекет етпеген дейді. Бұны енді марқұмның әпкесі растап отыр. Бір тыңдап алайықшы. Экранға бере аласыз ба? Бізге сөз дауыс естілмей тұр анық. Пучковый сказал, ваш зять избил тут вашу дочь, она два раза тут сознание потеряла, потом с нами подрались. Если вы ее увидите, отвезите к врачу, так как она могла получить сотрясение. Потом моя сестра сказала этому участковому, а что вы смотрели, если кто-то жену избивает или кого-то избивает, вы так спокойно будете смотреть. Енді көріңіздер, WhatsApp-тан айтып жатыр. Ақмарал ханым, сізге сұрақ. Кім біледі, бәлкім полиция қызметкерлері дер кезінде араласқанда бұл трагедия болмас па еді? Сонда біздің тәртіп сақшылары іске кірісу үшін міндетті түрде адам өлу керек пе? Жоқ, әрине. Бұл қылмыстық іс бойынша біздің Ішкі істер министрлігінің қызметкерлеріне қатысты қызметтік тексеру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қазір кінәлі қызметкерлер анықталып, олар тиісті өздерінің жазасын алады. Енді дәл қазір оның шешімін айта алмаймын. Олардың кінәлілігі, кінәсіздігі қызметтік тексерістің қорытындысымен шешіледі. Олар жаңа сіздің айтып тұрған сұрағыңызға келетін болсам, кез келген полиция қызметкері бірінші кез келген хабарлама түскенде барып, ол өзінің қызметтік міндеті оның алдын алу жұмыстарын жүргізіп, арыз қабылдап, барлық шараларды қолдану керек, тиісті шараларды. Олардың ішінде қорғау нұсқамасын қою бар, қазіргі қолданыстағы заңнамадағы қорғау нұсқамасы, немесе әкімшілік жауапкершілікке тарту бар. Біз бұлардың барлығын қызметтік тексеріс аяқталғаннан кейін айта аламыз. Жақсы, ол мәселеге тағы да тоқталамыз. Айтқан екінші оқиға бұл Шымкентте күдікті өз әйелін өлтіргенімен қоймай, денесін кәдімгі көлікке салып алып, қаланы аралап жүрген дейді марқұмның анасы, зар жылап отыр. Беріңізші екран, онда көріп алайық. Тергеп атқан бір адам жоқ, тексеріп атқан бір адам жоқ, бір адам келген де жоқ. Не болды деп? Үш жерден мойнынан ұрған пышақты, жүректен ұрған, балтырдан ұрған. Кәдімгі убийство ғой, кәдімгі адам өлтіру. Қорлап өлтіріп, еще өлтіріп алып, машинаға салып, ол қыдырып жүрген ғой оны. Енді осы оқиған алғашқыларын бірі болып көтерген әлеуметтік желіде Айгүл Орынбегеді, заңгер, қоғам белсендісі, тікелей эфирдің мүмкіндігін пайдаланды. Режиссер Айгүл Орынбегті қоса аламыз ба біз тікелей эфирге? Қосыңыздаршы, бір ауыз пікірін білейік. Айгүл ханым, кеш жарық. Көлікте келе жатқан сияқты. Айгүл ханым, тікелей эфирдесіз, дауысым естіліп тұр ма сізге? Эфирдесіз, Айгүл ханым, дауысымды естіп тұрсыз ба? Дауыс естілмей жатыр. Жақсы, қазір қайтадан байланысқа шығуға тырысып көреміз. Енді тікелей эфир болған соң ондай болады, техникалық ақаулар. Мен сұрағым келгені, мен бір өңірге бір күйе жағайын деп отырған жоқпын. Бәлкім сәйкестік шығар. Бірақ түсіп шықтым статистиканы. Осы көбінде осындай бір жағдайлар, тіпті соңғы оқиғаларды алайық, ұрып соғу, жанжал неге оңтүстіктен көп шығады? Статистикаға қарап отырсақ неге? Осының себебі бар ма, әлде сәйкестік па? Ортақ сұрақ бұл. Оның жауабын Омырам точно білетін. Мен айтамын. Оңтүстік өңірлеріне соңғы жағдайлардың өзі. Жалпы жыл басындағы статистиканы қарасаңыздар да сол. Бұның себебін немен түсіндіріп бере алар едіңіз? Енді мен өзім ойлаймын, бұл оңтүстік, солтүстік, батыс, шығыс деп бөлмеген жөн шығар. Бұл зорлық-зомбылық бүкіл жерде бар. Оңтүстік өңірде енді мынау қазақы өзінің дәстүрін сақтаған жерлерде шығып отыр ғой бұның бәрі.
Bunun bәрін негіз мен өзім ойлаймын, көп ойландым, жалпы бұл неге ол? Жалпы бұрын қазақта өзі үш нәрсе мен өмір сүрттеді, ұят болады. Ол болады, иә? Сосын сауап болады деп өмір сүрттеді. Сонда қазір сол ұят деген нәрсе кершеп кеткен сияқты. Соны мен себебін іздедім. Бұл неге бұрын мысалы жалпы қазақта өзі тәрбиесінде жаңағы қыз балаға қол көтеру жалпы әйел адамға қол көтеру ұят деп есептелетін. Қыз, иә. Ұят қыздық дейміз, иә. Иә, ол ұят деп есептелетін. Ал неге қазіргі кезде бұл ұят болмай қалды? Енді бұл қалай болғанда да бұл қоғамның мүшелері ғой. Мүмкін біздің мемлекетімізде бір ақау кеткен шығар. Бұрын неге мысалы дәстүрлі қазақ қоғамында, әрине, дәстүрлі қазақ қоғамында да енді бұрын болмады деп ойлайсыз ба? Жоқ, отбасы болғаннан кейін, қазан ошақ шылдырмай тұрмайтын. Бірақ олардың барлығы белгілі бір билермен, сол ата дәстүрмен, заңмен шешіліп отыратын. Бұрын енді қазақта мына өзің қазақтың тарихын қарасаңыздар, өзің қатынын ұрып өлтіріп тастады деген не өте сирек кездеседі тарихында. Мына қарап отсаңыздар тарихында. Жоқ, мүмкін біз дәл қазір осыны бір ашық айта бастаған соң көп сияқты көрінеді шығар бәлкім. Енді екінші бір мәселе бар. Жалпы мен өзім ойлаймын, жалпы мынау осы оңтүстік өңірінде болсын, солтүстік өңірінде болсын, бұның негізгі себебі мынау ерлі-зайыптылардың дұрыс қосылмауы, яғни бірін-бірі дұрыс таңдамауы деп ойлаймын. Өйткені мен талай отбасыларды білемін, мысалы, мәдениетті отбасылар болады. Олар тіпті жараспағанның өзінде ың-шыңсыз ажырасып кетеді. Ың-шыңсыз жария қылмай. Сонда мен өзім ойлаймын, бұл жалпы біздің қазақтың мәдениет төмендеп кеткен ғой. Мәдениет дейді ғой әге, мәдениет төмендеп кеткен ғой. Мәдениетсіздік. Жалпы қазақ өзі айтады ғой әге, әзілі жоқтың қолында қол шоқпар жүреді дейді. Сондықтан бұл жерде шоқпар жұмсау ғой бұл. Яғни мәдениет төмендеп кеткен, жалпы қазақ қоғамының мәдениет төмендеп кеткен. Ол неге төмендеді деген кезде, оны мен Конфуцийден таптым. Конфуций айтады. Аға, Конфуцийден бұрын мәдениет, түгізде бұрын мәдениет жоғары болды да, қазақтар ешқашан ұрыспады, бәйбіше тоқалдар бәрі аман есен тұрды екі әйелмен. Ал қазірдің мәдениеттен жұрдай болдық та, бір-бірімізді міндетті түрде төпелеп ұруымыз керек па? Өлтіру керек пе енді мәдениетсіздер? Жоқ, сіз қателесіп отырсыз, мен бұныңызға қосылмаймын. Енді ол, енді қараңыз, сонда Конфуций айтады. Заңмен басқарсаң, біз әрде заң бар ғой бізде. Иә. Біз заң мемлекет дейміз, жаңағыдай заңға бағынған. Конфуция айтады, заңмен басқарсаң дейді. Жазамен жасқасаң дейді. Халық титіреп тұрады, бірақ ұятын ұмытады дейді. Қалай қалай? Заңмен басқарсаң халық ұятын ұмытады дейді. Заңмен басқарсаң. Заң болмау керек па? Тыңдаңыз енді, былай дейін, арай тыңдасаңшы. Сіз неге сөйтесіз сонда, иә? Иә, қарасаң, заңмен басқарсаң, жазамен жасқасаң дейді. Иә. Халық титіреп тұрады дейді, титіреп зәре ұшып тұрады дейді, бірақ ұятын ұмытады дейді. Енді кісілік күшейткенмен ештеңе шешілмейді. Енді тыңдаңыз енді, енді айтады, кісілік жөнімен басқарсаң дейді. Кісілік жөнімен басқарсаң, рәсім ораймен жасқасаң, халық дейді елбіреп тұрады, һәм арын сақтайды, құлды құрады дейді. А бітікші. Мақал мәтелді қазір қоя тұрасыз. Дана сөздері мақал мәтел, Конфуций емес, тазана. Оқиғаға келейік, Түркістан облысындағы трагедия. Трагедия түсінікті ғой. Не тұр, қазір қызылып жатыр, адамдар өліп жатыр. Тірі бейбіт күнде аналар, балалар анасыз қалып жатыр, әкесіз қалып жатыр. Оның көз алдында болып жатыр оқиғалар. Мен себебін айтып отырмын ғой. Халық ұятын ұмытады дейді. Түсіндік. Ұятын ұмытады. Неге? Өйткені бізде заң бар, жаза бар, болды. Бірақ не жоқ? Кісілік жоқ, ұяттан да басқа себептер бар шығар. Жоқ, мен оңтүстікте қалдым ғой, оңтүстік. Ең бірінші қазір әңгіме тұздық болса, сол Шымкенттегі әріптесімді әдейі жібердім. Тұрғындардың өзіне сұрап көрші, пікірін білші деп. Бір қысқаша ғана ғой, тыңдап алайық. Көп отбасыда ер азаматтар әйелдеріне қол көтеруде, соның салдарынан көптеген балалар жетім қалуда ата-анасыз. Керек десеңіз, әйелдер құрбаны болып өмірден өтіп те кетіп жатыр. Бұрынғы замандарда өзіңізге белгілі жаңағы аталарымыз, бабаларымыз өзінің тәрбие қағидаттары болатынды, сол бойынша тәрбиелеп келген. Ал енді қазіргі заманда информационный технология дейді, соның көп әсері болуы мүмкін. Әке шешесінің арасындағы көп араздықтар ол балаларға үлкен нұқсан болып әсер етеді. Олар осы жетіспеушіліктің құрбаны болады.
мысалы үшін атана көбінесе отбасылық жағдайда не шайқалып жатады ғой, жетіспеушіліктен шайқалады ғой көбінесе. Содан мемлекет тарапынан көбірек қолдау болса. Енді әртүрлі пікірлерді естіп отырсыздар. Бір қонағымыз кешігіп келіп жатыр. Президент жанындағы әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі ұлттық комиссияның мүшесі Салтанат Тұрсынбекова ханым, сізге де қош келдіңіз дейміз. Енді Ержан мырза, психолог ретінде айтыңызшы, көбінесе әйелін ұрып соғатын бұл қандай адам? Портретін айтып беріңізші, бұл кім ол? Әйеліне қол көтерді. Жалпы әйел еркек деп айырудың керегі жоқ. Еркісіге де зорлық-зомбылық көрсететін әйелдер бар. Мен өзім практикамда оны кездестірдім. Бұл жерде жалпы алатын болсақ, адамға зорлық-зомбылық көрсету, қиянат жасау бұл психикалық ақауы бар адамдар. Бұның ол қайдан шығады ол? Ол қайдан шығады? Бір, балалық шағынан шығады. Екі, қоршаған ортадан шығады. Үш, кішігірім зорлық-зомбылық қиянат әрекеттерін айналадағылар шектемеуден шығады. Yani o birinci üylengen kezine ayelini ö deyip daus köterdi. Onu akesi estidi, anası estidi, tuskandar estidi. Ey, sen nege dörek söyleyatsın? Dürüst, dürüst. O ayel qoy. Ne degen mediyetsiz deyip tiyim salınbasa, a, dörek söylüge bolad eken. Одан кейін дозасы арта береді, дозасы арта береді, дозасы арта береді. Ешқандай шектеу болмағандықта. Мен Омар Мырзаның сөзімен келіспеймін, енді конфуцийді цитировать етіп жатыр, бірақ дегенмен қайтаға менің ойымша, оңтүстікте неге тұрмыстық зорлық-зомбылық көп? Өйткені оңтүстікте салт-дәстүр заңның алдында жүреді. Полиция кеседі, отбасы ғой, жарайды. Туысқанбыз ғой, жақынбыз ғой, руыне, жүзіне жабасыла. Туған-туысқан болады деген сияқты менталитет бар, оны мойындау керек. Ол бар. Полиция келген кезде, заң алдына келген кезде ешкім шағымданғысы келмейді. Таяқ жеу бізде ерлік, бірақ полицияға бару бізде ұят. Орынсыз ұяттың, орынсыз ұялудың кесірінен осында оқиғалар болып жатыр. Арыздарын біраз қайтып кетеді кері. Бір себебі осы деп айта аламыз ба? Осы бір себебі. Мен ресми статистиканы айтып кеткім келеді. Бір жылдың ішінде барлық хабарламалар, ақпараттар, қоңыраулар 100 мыңнан асады бізде. Соның 100 мыңнан? Тек осы мәселе бойынша. Бұл ақпараттардың барлығы міндетті түрде жәбірленуші немесе зардап шегушілердің өздерінің қоңырау шалғаны емес. Кез келген көрген куәлер, көршілер немесе ашық ақпарат құралдарына шыққан кез келген ақпарат та бізге ақпарат болып тіркеледі жаңа хабарламалардың арасына. Сондықтан олардың бәрі 100 мыңнан асады, бірақ олардың 60% айналасында ғана. 60% арызданбайды. Сол жаңағы айтып кеткен 100 мыңнан асатын 60% арызданбайды. Жылда-жылдағы статистикаға қарағанда. Өйткені мысалға әйел адам өзі қоңырау шалып полиция қызметкерінің үйіне шақырғанда, ол полиция қызметкері келгеннен кейін де арыздан қайтадан бас тартады. Біз татуластық, керек емес, енді ары қаратай жауапкершілікке тартпай қойыңыз деген сияқты. Ал арыз жазып, әкімшілік іс қозғалғаннан кейін де сотқа барып татуласып жатқан жағдайлар көп. Ол татуласуларды да мен сіздерге сандық проценттік немен келтірсем, мысалға келтірсем, 55-60% татуласумен аяқталады. Немесе арыздарын қайтып алу. Сосын жаңа себебі туралы айтып жатсыздар ғой. Арыздай солар бақытты, мамыражай өмір сүріп кетеді. Сенесің ба? Солай. Мүмкін қысым арқылы қайтып алу. Олар қорқыныштан, қорқыныш психологиясы олардың мәжірінде. Енді осы тұрғыда айтып кетейінші, осы тұрғыда. Идеология, мына қараңызшы, совет үкіметі өмір сүрдік қой біз, а? Совет үкіметі кезінде идеология деген болатын. Идеология. Совет үкіметі идеология болған кезде, ол кезде әйеліне қол көтеру түгілі ажырасуға тыйым салынған еді. Егер ажырассаң, партиядан шығасың. Партиядан шыққаннан кейін сен ешкім емессің. Енді қазіргі кездегі біздің 30 жылдық, мысалы сіздер әрине жекелеген адамдар тыңдап жатсыздар, оңтүстік, солтүстік. Сол оңтүстікте мысалы біз өз 10 миллион қазақтың 3,5 миллион оңтүстікте тұрады. Иә. Адамның саны да әлбетте, әлбетте. Сондықтан мен өзім ойлаймын, бұл біз қазіргі кезде тек қана салдарын ғана қарап жатырмыз ғой. Егер біздің мемлекетіміздегі ахуал жақсы болса, идеология гүлдеп тұрса, өйткені адам неге зорлыққа барады? Сіз білесіз бе, адамның бойында дүниеге келгенде алты нәрсе бірге туады дейді, мәшһүр сұратамыз. Жұлдызы, адамның өзі жұлдызы, шайтаны, перісі, жыны, періштесі бірге туады дейді. Әр адамның бойында жын бар. Сол жынды ұстап отыратын, оны кәпір жынынан мұсылман жынға айналдырып отырсыз. Дегенмен зайырлы мемлекетпіз ғой, заңда бар. Ол сен зайырлы бол, зайырлы болмас, жын әр адамында бар. Сол жынды ұстап отыратын ол мәдениет. Мәдениеті төмендеген қоғамда зорлық басталады.
Жоғаға тәрбие шығар. Мына отбасынан ядан шыққан тәрбие. Жаңа айтып жатыр, блиц жағдай, әлеуметтік жағдай, жағдай төмен болғандықтан төбелес болады дейді. Қараңыз енді. Қазіргі кезде қазақ не көріп отыр? Қазақ әділетсіздікті көріп отыр. Жемқорлықты көріп отыр. Жемқорлықтың отбасындағы ерлі зайыпты мысалы екеуміз бізге не қатысы бар олар? Мүлдем жемқорлық елордада болып жатыр. Біз ана Шалғай ауылдамыз, бізге не қатысы бар мысалы? Рұқсат болса үзілістен соң жағдай қарастырайық. Шаңған үзіліс арнамыздан ауыспаңыздар, құрметті көрермен. Қорқамыздан бір кезде белбеуді тақтық қой. Қосылдық па? Тікелей эфирдеміз. Енді зорлық-зомбылықтың статистикасын айтып отырмыз, өте қорқынышты иә. Енді себебін талқылай беруге болады, салдарына тоқталайық. Сонымен мен әлі бір нақты жауап естімедім. Мысалы үшін Гүлмира ханым Алматыдан арнайы келіп отыр, менің әріптесім, білемін. Енді бұл кісі әйелдердің құқығын қорғау келгенде өте үлкен үлес қосып жүр. Білмеймін, мен күніне жүздеген адам жекеңізге жазатын да білеміз. Тіпті маған бір жазбаңыз оқып қалдым, хабарластырып өз өзіне қол жұмсағым келеді дейтін де бір жазбаларды айтып қалдыңыз. Осы тарқатып айтайықшы себебіне. Мысалы былай қарасаңыз, міне мен қазір жұмыс өзімнің бірге жұмыс жаңағы немді алдым, ұялы телефонда, мында WhatsApp-қа күніне бір 100-ден аса SMS түседі дейік. Соның кемінде 10 әйтпесе 30-ы Гүлмира апай көмектесіңізші мен ұрып жатыр. Мен қазір қашып келе жатырмын, ауылда балалармен түнде тығылып отырмын, моншаның ішінде отырмын, құрбым үйіне бардым, күйеуімнен қашып кеткелі осынша болды. Мен айтамын, қайда, қай жерденсіз? Енді соның 80% шыны керек Түркістан облысы. Неге полицияға бармайсыз? Ауылда біледі ол, бірақ ол бізге келмейді. Жаңақшы. Сосын басталады бәленшенің ағайыны, бәленше жоқ сіз дәл қазір барыңыз. Мен енді арасында бір жас балам бар, 2 айлық сонымен қашып келе жатырмын, бір 6 балам бар дегенде менің де жаныма ашиды әйел ретінде. Сол кезде мен жазам. И жазғасында ертесіне маған Түркістан облыстық полиция генералы бар, мына жақтан Астанадан звондап, бұл мәселені алдық, бақылауға үйттік, биттік дейді. Ал міндетті түрде олардың бәрі менің телефон білмейді, ол редакцияның телефоны. Сол кезде бүкіл ұрған әйелдің бәрі бізге звондау керек па? Мысалы, бірінші сіздерге звондайды ғой. Себебі звондадық, ол 102-ні шақырғанын білсе, ол күйеуі мысалы заңның жаңағы күшеймеген түрі, себебі ол күйеуін ұстайды, алып кетеді, сосын қайтадан 2-3 сағаттан жібереді. Ол масайваған күйеуі міндетті түрде оны барып қайтадан ұрады. Көп сосын соңғы кезде мастық емес мына хаттарын түсіріп 80% себебі күйеуі нашақор дейді. Сол кезде не бізде елімізде емін еркін анашаны қолдануға, нашаны еркін таратуға бола ма? Оны балаңыз біліп отыр ма? Балам да біледі, көршілер де біледі, бүкіл ауыл біледі оның анаша шегетінін дейді. Қалай сол кезде ол емін еркін қолданады? Егер ол мысалы полицияны шақырған кезде бұл наша шегіп алғандықтан есін білмей миыны ұрды десе, оны енді ары қаратай тек қана зорлық зомбылық емес, оның есірткіні қолданған үшін де қозғау керек қой. Мысалы жоқ, ол барлық осы оқиғада ол жабылып қалады. Бір бізде бір есірткіні еркін қолданатын сияқты да, міне сол жағын көбінесе назарға алсаңыздар деп айтқым келеді. Дәл қазір де оқуға болады мысалы. Сондықтан мен ойлаймын, бұл жерде енді ең бірінші тәрбие, екіншіден менің аяйтыным мына ешқашан сіздер мысалы әйелді қорғайсыздар, бәлкім олар қорғау нұсқамасын беру деген әйелді, бұл үлкен бір глобальный проблема сияқты, бір үкіметтен бір сұрап субсидия алатындай боласыздар. Неге соны бермейді? Дермезетте көрдім ауырып жатқанын, ана еркек енді 30 күн оған жоламасын, жақындамасын, ол түбі оны бәрібір өлтірмейінше қоймайтыны белгілі ғой. Мысалы жоқ, олар бізге айтып, біз редакциямен барып камерамен түсіріп сол кезде барып әпереді жаңағышы. Сондай сияқты элементарный ауылдың учаскелік инспектордың қолынан келетін нәрселерді кейбір жерлерде сол учаске полицейлердің өзі бір көз жұма қарайды деп ойлаймын. Онсыз да қылмыс жетеді, отбасы жағдайды өздерің шешіп алыңдар деген сияқты. Бір немқұрайлық көзқарас жоқ емес, бар. Оны да мойындау керек. Кез келген ондай оқиғаны бұл отбасылық кикілжің емес, бұл қылмыс деп санау керек. Қылмыс деп санау керек. Егер әйелі оған 102-ні шақырып тұрса, онда ол қылмыс. Мысалы күйеуі болса, ол шақырмайтын еді. Егер олардың арасында сосын менің үнемі аяйтыным балалар. Мен сондай оқиғаға ғана араша түсіп жазамын, себебі қарасаңыз үнемі 6-7 балалар бар. Сосын міндетті түрде әйел тағы жүкті болады мысалы да. Былай қарасаң ол көнбістік па, өмір бақи қорқыныш психологиясы ма? Мысалы мен айтамын, мен неліктен алқаш нашақор ұрып жатыр дейсіз, тағы неге көтердіңіз десем, олар тіпті білмейді ол қашан қалай болғанын. Мысалы бұл екінші мәселе да. Мысалы ал ертең қарасаң сол нашақор маскүнем баласы бізге керек па? Біз болса Қазақстанды жасаймыз, үйтеміз, бүйтеміз дейді, одан қандай өкіл шығады? Оның екіншіден бұл балалар мысалы да ана бүкіл зорлық зомбылықты көрді, анасы солардың көзінше өліп жатыр, ұрып жатыр, а ертең олардан кім шығады? Мысалы ертең біздің балаларымызбен олар тең болады, 2050-2060. Иә, сол қоғамның бәрі тиран бола ма? Жоқ, олар керісінше мысалы әлде мейірімді бола ма? Мысалы қалай болып өседі? Мен соған қатты алаңдаймын қазір, мен қорқамын тіпті біздің болашақ ұрпақ не болады. Мәдениет деген кезде енді мәдениет деген сөзден былай шыққан кезде онша қабылдамай отырсыздар ғой. Мәдениет деген сөз енді бір келесі бір термин бар, құқықтық мәдениет деген, правовая культура дейді ғой. Мысалы біз қанша жерден зайырлы болсақ та, қазақта өзінің шариғаты бар, қазақтың шариғатында айтады
Егер шариғатта айтатын, ислам шариғатында егер әйелдің басына қауіп төнсе, әйел барып имамнан талақ сұрауға қақысы бар дейді. Мысал, бұрын қазақта солай болған, шариғат жұмыс істеп тұрған. Егер мысалы оның өмірі біз аға мұсылман мемлекеті емес біз зайырлы демократия. Біз мұсылман мемлекеті болмасақ та біздің ата дініміз бар, ол ислам діні. Сондан заңның кірмейтін жерлері бар. Мысалы заң барып, мысалы әйел мен еркектің қарым-қатынасына қадағалай алмайсың сен оны. Ол өте интимді, ол өте сондай отбасы деген сондай бір сакральды кеңістікті. Оған кіретін жаңағыдай ар, ұят, әдеп, дәстүр, тыйым, шариғат мәселелері ғана кіреді. Енді солар болмаған үшін полиция кіріп отыр ғой. Әлбетте, солар болмаған үшін зорлық кіріп отыр ғой. Сонда жаңағы айтып отыр ғой. Заңмен басқарсаң, жазамен жасқасаң, біз тек қана заңмен басқарамыз, жазамен түсірмеуге тығамыз, соттаймыз. Жақсы, заң демекші, заңсыздайтып жүрген. Айгүл Орынбек ханым қосылды ма? Басынан сипау керек пе? Қосыңыздаршы эфирге. Бағдағы мәселеге байланысты пікірін білейік. Айгүл ханым, дауысым естіліп тұр ма? Тікелей эфирдесіз. Саламат. Я хабарды көріп отырсыз ба? Енді жаңа біз Шымкенттегі оқиға тіркелдік. Әйелін өлтіргенмен қоймай, денесін көлігіне салып алып, жаңағы көшелерді аралап жүргенде, осыны ең алғаш көтергендердің бірі сізсіз. Тіпті осы мәселе көтерілгеннен кейін барып қана полицейлер қимылдай бастады деген сияқты бір ақпарат оқып қалдық. Не айтасыз қысқаша? Не айтқанда полицейлердің әрекетсіздігі жағы енді де айтсаңыз болады. Көңіл толмайтын дүниелер болса. Адам сұрақ қойып, қатар тарапынан пресия көбейіп кетті. Бізде менің жатағымдардың шектен тыс әлеуметтік желіде жаңағыдай уағыз айтқандықтары, әйел адам құл болу керек, барлық нәрсеге көну керек. Жаңағы 4-5 әйел алып алып, мысалы бір әйел алады, ұнамаса ұрып соғып тастай салады, екінші әйел алады. Осының барлығына жат ағымдарды мен кінәлаймын. Агрессиялықта әйел адам саған бағыну керек, құл болу керек деген сияқты олар уағыздарын жүргізеді. Яғни шектен тыс әйел адамдың құқығы жоқ адам ретінде көрсетіп қойған жат ағымдағылар. Бұлардың да тікелей қатысы бар. Екіншіден, полиция қызметкерлері, мен өзім айтып та келем, президенттің де алдында айттым. Именно мына әйел адамның құқығы тапталып жатқан кезде әйел тергеушілерге беру керек. Себебі әйелін өлтірген, ұрған адамның ісін, қылмыстық істерді еркек ер азаматтар тергейді да, бұрмалау басталады. Әйел адамның құқығы толық қорғалмайды. Бір рет ұрған, оны жауып жібереді. Яғни тергеуді әйел тергеушілерге беру керек деп отырсыз, иә? Әрине. Бұрмаламас үшін тергеушілер әйел азаматтар болу керек. Сол кезде құқығы қорғалады әйел азаматтардың. Жақсы, түсінікті, байланысты алуын сұраймыз. Не айтқыңыз келді? Айта беріңіз. Айгүл ханым, егер сіз білмесеңіз, айтып кетейін. Сіздің ұсынысы бойынша, осы Айгүл ханымның ұсынысы бойынша, президентіміздің 2021 жылғы 16 қарашада ұлттық кеңесте берген ішкі істер министрлігіне берген тапсырмасы бойынша қазір ішкі істер министрлігінің құрамына 280 әйел тергеуші енгізілді. 280 әйел тергеуші. Қазақстан бойынша 280 әйел тергеу жедел тергеу топтарында жұмыс істеп жатыр. Олар әйелдерге қатысты және балаларға қатысты нәпсіқұмарлық қылмыстармен және әйелдерге қатысты қылмыстық зорлық-зомбылық сипаты бар қылмыстармен айналысады, соны тергейді. Сонымен қатар біздің ішкі істер министрлігінің енді бұрыннан барлық жерде ер азаматтар болған жоқ тергеушілер, бұрыннан да әйел тергеушілер бар, соларға қосымша қосылды. Біз егер біз әділеттілікті әйел еркек деп бөлетін болсақ, онда әділеттілік не қажеті бар? Сонымен қатар Салдар ханым сұрақ қойып отыр. Жалпы комиссия тарапынан қандай да бір әйелдер ғана ондай шаралар бар ма? Заңға жүгініп отырсың ба? Ол еркек әйелді білмеу керек дейсіз. Ол әділетті болу керек. Профессионал болу керек. Әлбетте. Егер біздің әйелдің ішкі жан дүниесін еркек түсінбейді, мүмкін әйел тергеуші отырса, ол жаңағы ішкі қатынастарына дейін беріліп айту мүмкін. Дәрігер сияқты ол болса, профессионал түрде айналып жатсыздар ғой енді. Салдар ханым, сіздің де пікіріңіз маңызды біз үшін. Сөзімді аяқтайыншы, тергеуші ол тек қана қылмыстық істермен айналысады, қылмыстық істерді тергеумен, сотқа дейінгі тергеу амалдарымен. Ал бізде Қазақстан Республикасының ішкі істер министрлігінің құрылымында
1999 жылдан бастап әйелдерді зорлық-зомбылықтан қорғау бөліністері жұмыс жасайды. Бірақ 99 жылдан осы уақытқа дейін ол қызметкерлер жеткіліксіз болған. Қазақстан Республикасы бойынша 130 ғана қызметкер болды. Әйелдер зорлық-зомбылықтан қорғау тобының инспекторлары. Бүгінгі күні олардың саны 250-ге жетті. Яғни қазір әрбір ауданда, әйелдерді зорлық-зомбылықтан қорғау инспекторлары жұмыс істейді. Комиссия мүшесіне де сөз берген, Салтанат ханым. Ал енді бұл жерде біз қазір әртүрлі пікір білдіріп отырмыз. Енді менің өзімнің осы жерге бір 13 рет келіп тұрған шығармын осы СТК-ға. Бірақ әрбір болған оқиғаның ізінен біз тек қана талқылауға емес, оның алдын алуға барлық елдің, мемлекеттің күшін салуымыз керек. Міне мысалы осы жерде үш бағытта жұмыс жүру керек. Біріншіден заңды өзгерту керек. Ол мысалы ол тек қана қатаңдату жағынан ғана емес, профилактикалық жағынан да мысалы біздің бүгінгі қолданыстағы заңда талай кемшіліктер тұр. Заң қабылданғалы бері 2009-дан бері міне 12 жыл өтті. Әрине бір 3-4 рет па оған өзгерістер енгізілді, бірақ керекті деңгейдегі өзгерістер әлі күнге дейін қаралған жоқ. Ол бір. Екіншіден ол үйлестіру мәселесі. Бүгін біз бәрін айтып отырмыз. Айналып келгенде полиция не істейді, полиция не істейді, бірақ бір адам әкімдік не істейді деп айтпайды. Мысалы, бүгінгі күні арнайы центрлерді, отбасына жәрдем беру, әр ауданда центрлерді құру керек деген, ол бірінші ұлттық комиссияның бірде-бір ұсынысының бірі еді. Біз ол керек па, сол 2018-17 жылдары оңтүстік Қазақстанда, жаңа өздеріңіз айтып атыстар, сол жерде өте көп осындай оқиғалар орын алып атыр деп. Міне сол жерде әр ауданда осындай жағдайға жеткізбей, бай тұрады ма, бақуатты тұрады ма, жоқ оның ішінде жаңа салафиті бар ма, бір біздің дінімізді дұрыс теріс түсінетін, не болмаса мүмкін ол жерде ол үйде жаңа нашақорлықпен айналысып кеткен, ішкілікке салынып кеткен, не болмаса кеше ғана тып-тыныш тұрған, бүгін бір отбасында әлеуметтік бір жағдай болды да, содан ұшығып кеткен мәселе болды ма. Осылардың бәріне кеңес беретін, құқықтық кеңес беретін, әлеуметтік жағынан жәрдем беретін, қол жетпей жатқан жерге жеткізетіндей, көз жетпей жатқан жерге көргізетіндей осындай бір орган керек. Оған әкімдік жауап беру керек. Ең бірінші аудандағы, жоқ, ондай ешқандай, бүгінгі күні мен енді сөзімді аяқтайын, сіздерді тыңдадым. Ол жерде ешқандай ондай орган жоқ. Сол себепті ең бірінші, одан кейін өңірлердің даму программасы бар. Ол 5 жылға қабылданады. Егер де сол программаға арнайы көрсеткіштер енгізілмейтін болса, онда бұл мәселеге финанс бөлінбейді. Ақыры финанс бөлінбей ма, бюджет қаржы бөлінбей ма, ол мәселе қаралмайды. Айналып келгенде қайтадан біз полиция не істеп отыр, полиция не істеп отырға келеміз. Сол үшін бұл жерде жүйелі түрдегі жан-жақты, мақсатты арнайы бір бағдарлама жасау керек. Ол бағдарлама жасалған, оның барлық тетіктері берілген. Бүгінгі күні үкімет не кедергі болып отыр енді, ол не кедергі? Қарауына берілді. Бұл ұлттық комиссия мен қазір үкіметтің қарауында да ол заңға өзгерістердің бәрі кіргізілді. Ол қазір мәжіліске кірді, бірақ енді қашан қаралатыны, жақын арада қаралатын шығар деп үміттеміз. Сол заңда барлық нәрсе белгіленген. Екіншіден, тағы да бір айтарым. Бұл жерде мысалы жаңа қорғау нұсқамасын айтып отыр да, жедел жәрдем беру қалай болады деп. Мысалы қорғау нұсқамасында жазылған ішкілікке салынба, ұрма, соқпа деп. Бірақ ол қорғау нұсқамасы қағаз. Ол адам қорқу үшін сол қорғау нұсқамасынан, оның талаптарын сақтау үшін, ол қорғау нұсқамасы бұзған үшін, ол қатты жауапкершілікке тарту керек, қатаң жауап. Ал ол қатаң жауапкершілік жоқ. Жаңа енді әкімдік дағдарыс орталық деп қалдыңыздар, иә өз. Осы бір атаудың өзі ұнамайды маған, негізі дағдарыс орталығы деген. Бүгін бұны татуласу орталығы деп кеткенде, ірі-ірі қалаларда бар дағдарыс орталығын паналаған кімдер және қанша уақыт жата алады? Бір қысқаша сюжет көріп алайықшы. Өлдері де ұрып тастайды, айтқанын тыңдамасаң тағы да сол басымнан ұра береді постоянно. И жұмыс істемейді, мен тапқанымды ішіп жеп жатады. Жүзін жасырмай өзінің өміріндегі қиындықпен бөлісіп отырған Гүлбахар Тілепбергенова бұл. 39 жастағы Шу ауданының тұрғыны 10 жыл бойы тұрмыстық зорлық-зомбылықтың құрбаны болған. Балаларым әкесіз өспесін деп осынша уақыт қиындыққа көніп келген. Бірақ бізден арағы артық болып дейді. Ащы судың кесірінен бірнеше мәрте түсік те тастапты.
2 замерши болды, 1 мертвый плод болды. Со арақтың кесірінен бәрі. Үлкен қызың кезінде де талай таяқ жедім, ұрып тастаған. Сонда да әйтеуір аман есен туылды ол қызым. Амалсыздан балаларымды қорғау үшін әлеуметтік орталыққа келдім дейді. Психологиялық көмекке жүгінген ананың ендігі арманы бөлек, қыздарын оқытып солардың қызығын көру. Таразда арнайы орталық 2014 жылы ашылған. Онда қазір Гүлбахармен тағдырлас 7 әйел тұрып жатыр. Кәмелетке толмаған 20 баласымен. Мекеме басшылығы кейінгі жылдары олардың саны күрт өсті дейді. Бізде осы 27 орындық 2 жыл болды осы пандемиядан бастап, бізде бір күнде орын бос болған емес. Қоңыралар түсіп жатады. Біз мына жақта толып жатамыз, содан біз аламаймыз оларды. Шаңырағы шайқалып отбасынан амалсыз безінген бала мен анаға бұл жерде 8 түрлі қызмет көрсетіледі. Әуелі психологиялық көмек ұсынылып, соңында жұмыспен қамтылады. Енді көрдіңіздер, дағдарыс орталығында жетіспейді дейді садасыз. Бір ауыз айтып өтейінші осы жерде. Мынау дағдарыс орталығы мен көмек беру орталығының екі үлкен айырмашылығы бар. Дағдарыс орталығын біздің ұсынып отырғанымызбен облыстық орталықта бір үлкен дағдарыс орталығы міндетті түрде енді осындай оқиғалар орын алып отырғаннан кейін болу керек. Ал ауылдағы, мысалы, әр аудандағы көмек беру орталығы, ол соның алдын алу, сол әйел бала-шағаны қазақтың баласын далаға қаңғыртып қоймай, соған жеткізбеу мақсаты. Сол семьямен қандай қиын жағдайға түссе, содан шығарып, біріншіден, екіншіден, егерде бәрібір сондай оқиға бір шалғайдағы ауылда орын алған болса, өкінішке орай, онда ол әйел анау 800-700 шақырымдағы облысқа жете алмайды, оның бар екенін де білмейді. Сол себепті ол жаңағы ауданда ең болмаса 1-2 койка места дейміз ғой, орын. Сондайды әр ауданда ашылса, кейін егердем сол жерде бір мәмілеге келіп, ағайын туысымен, күйеуімен татуласып, сол мәселені құқықтық аяда шешіп, шешілетін болса, онда ол үйіне қайтады. Не болмаса бір. Егердем шешілмейтін болса, онда облыстағы дағдарыс орталығына барады. Уақытымызда шектеулі әр тарапқа да сөз беруіміз керек қой. Журналист репортаждарға талай бардық, сонда жаңа сіз айтпақ, Шалғай ауылға, мысалы там Жаркент тағы басқа жаққа. Сол кезде жаңағы әкесінен зорлық көрген тек қана әйелін ұрмайды ғой, балаларын ұратындар бар қазір мысалы. Сондай қыздар болды, 3-4 қыз үрпиіп отыр. Сосын мен айтам, енді аналар туралы сұрап, әкелерің қандай адам деп едім. Аузына сөз түспеді, тек қана жылап жетіп бәрі булығыпша. Жалпы сосын соны мысалы ойлайсыз ба, кішкентай ғана ауылда солардың сөйтіп өмір сүріп жатқанын, жаңа ауылда әкім бар мысалы, әкімнің мамандары бар, мектеп бар, мектептің психологы, әлеуметтік педагог дегендер ешқайсысы білмейді деп, немесе ауылдағы инспектор бар мысалы, ол кішкентай бір жүз үйі бар ауыл, оның баланың саны 78 адам мысалы, бәрі біледі. Сондай соларға біз барып айтқан кезде олар айтады, а солай ма еді қазір деп жаңа ауданнан құрылған осындай деген сияқты да, көрді енжарлық. Мән бермеу. Сосын жаңағы. Біз қазіргі кезде былай, отан отбасынан басталады дейміз. Егер қазақ отбасында осындай жағдай болып отса, яғни отанның да жағдайы нашар деген сөз ғой. Әрине, абай айтады ғой. Осындай ұрпақ өсіп келатса, ол не істейміз? Ол кешегі арақ ішетін бала, сол нашақор, ол кешегі сіздің бауырыңыз, менің інім, дұрыс па? Яғни арақ кімнің досы дейді? Арақ кедейдің досы дейді, қазақ айтады. Арақты кім ішеді? Жұмысы жоқ адам, бизнесі жоқ адам арақ ішеді, наша шегеді. Яғни ол жердегі жұмыссыздық, ол жердегі 3-4 кредит мойындағы. Осының барлығы зор зомбылық қалып келмейді деп кім айтады? Сонда мен өзім ойлаймын, отан отбасынан басталады дейді. Мысалы, біздің қоғамдағы бүкіл былық қазақтың ең әлсіз жері отбасында көрініс тауып жатыр да. Сонда мысалы мынау өскен елдерде отбасы министерствосы бар. Отбасы министерствосы бар кәдімгідей. Олар бұны ғылыми түрде айналысады. Ғылыми түрде отбасын сақтаумен айналысады. Бақытты болу дейтін де министрлік бар. Иә, сонда бақытты болу министерствосы бар. Ал біздегі сонда абай айтады ғой, бір адам жаман болса, замандасын бәрі виноват дейді. Сондан қоғам азып тозып және идеология құрып жаңа қалыптасып қоғам емес, жекелеген адамдар, кейбір отбасы, мына көрші төбелеседі, мына көрші текті, өмір бақи жаңағы бір-бірін сыйлап өтеді деген сияқты. Гүлмира ханым, рұқсат болса, мына тікелей эфирге арыз шағым жеткізіп келіп отырған көрермендердің бірі бар, бағанадан бері кезек күтіп отыр, бір қосайықшы, одан кейін әңгімені жалғастырамыз. Қателеспесем, осы Түркістан облысына хабарласып тұр. Кеш жарық, тыңдап тұрмыз, эфирдесіз. Саламатсыздар, Гүлмира ханым, иә. Айта беріңіз, не арыз шағым сізде? Саламатсыздар, кеш жарық. Мен осы биылғы жылдың маусым айының 11 күні болған жағдайға қатысты айтқым келіп отыр. Сіңілім өз күйеуінің қолынан қаза тапты. Артында 4 баласы қалды. Қазіргі таңда тергеу жүріп жатыр. Кеше 24 тамыз күні бірінші соты деді. 23 күні мен бардым.
Сіңлімнің есімі Айгерім Айкузова. Мен Айгерімнің әкесінің туған ағасының қызымын. Мен кеше осы 24 күні барғанда, мені заңды өкіл қылып, через нотариус жазып кеткенде мені қабылдамады. Оған дейін біз ешқандай тергеумен танысқан жоқпыз, прокуратурада танысқан жоқпыз, ешқандай да бірден сотқа бардық. Ол жерде ешқандай да куәгерлер шақырылмаған. Мен сол жерде отырып, шамам келгенше бір шама тергеумен таныстым, бірақ тергеумен ешқандай да келіспеймін. Тергеудің дұрыс тергелмегендігі жайында айтқым келеді. Тергеуші, бұл істі жүргізген тергеушіміз Оразбаев Жалғас деген кісі. Нақты тоқетерді айтыңыз, сот процесіне көңіліңіз толмай жатқанын түсіндім. Толмайды, бір ауызбен толмайды. Неге? Себебі мен жеке-жеке куәгерлермен де сөйлесіп шықтым. Бір-бірінің сөзі бір-біріне сәйкес келмейді ешқандай да. Егер де уақыт болса, нақтырақ айта кетсем. Бар ма менде уақыт? Жақсы, түсіндік, шағымын естіп тұрсыздар ғой, не айтуға болады енді, Салтанат ханым, сіздер де естіп тұрсыздар. Сот процесін бұрмалау бар деп отыр бұл жерде. Сот процесі, тергеу процесі, жалпы осындай жағдайлар жиі кездесе ме? Қысқа жауап кетсем бола ма, осы әйелді мен жақсы танимын, маған ең бірінші шығып, осы мен бұл туралы жазғам, я Айгерім Айкузова бар жоғы жасы 32-де, 4 баласы бар, ең кішкентай 7 айлық бала, анасы өлді де қалды, 4 бала жаңағы жетім қалды, мысалы былай қарасаңызшы, өзінің күйеуі ұрып соғып, зорлап қорлап, шашын кесіп, көзін шұқып дегенде өте айуандықпен неге соншалықты азап, баяғы сол есірткі мысалы емін-еркін қолданып жатқан Жетісай ауданы Түркістан облысы 7 күн жансақтау бөлімінде жатты, тілге келмей сол күйі жүріп кетті. Мысалы бұл оқиға болды шамасы маусымның биылғы жылдың 10-нан 11-ге қараған күні болды. Міне қазір үш ай болды, бірақ бұларды бірде бір рет кімсің сен, мынау енді сенімді өкілі ғой, қалай болды, не болды деп тергеуші келмеген, бірден сотқа шақырған. Сосын мындай бір мәселе бар, мынау қазіргі кездегі мен байқаймын, көп ата-аналармен кездесеміз, сонда зар жылап жүргендері, қыздар тұрмысқа шығатын кезде ата-аналары қалыс қалады кәдімгідей. Кейіннен ол жігіт жаңағы жат ағымның өкілі болып шығады, одан кейін үстінен тағы екі үш әйел алады, одан кейін ажырасу басталады. Сонда мен өзім ойлаймын, біздің ата-аналарымыз осы бір сәтте қазіргі кездегі өзің ақылын жетпесе, жалпы көршілермен бір әулетте әйтеуір бір ақылды адам бар ғой, ақылдасып қызымды кімге берейін деп беріп жатырмын, оның ата-анасы қандай, ешқандай шаруасы жоқ, неге, өйткені олар жастар өзі біледі дейді, ал оның өзі білетінің арты осыған соғуға. Сонда мен өзім ойлаймын, қазақтың дәстүрінде жалпы қызды тұрмысқа беру ол әулеттің ісі еді ғой бұрын. Әулеттің ісі еді. Сондықтан қазіргі кезде мына Өзбекстанды алып қарасаңыздар, Өзбекстанда өзі Бұхар жау айтады ғой, әлгі тең тонның қадірін қарт білет, қорған шаһар қаласын қазақ білмес сарт білет дейді. Біз қазір сол сарт, бұрын сарт қана білетін қалалық ұлтқа айналдық, бірақ сол қалалық ұлтты басқарып отыратын, оның әлеуметтік қатынастарын реттеп отыратын органдарымыз жоқ. Мысалы өзбектерде мақала бар, қарап отырады. Ол түсінікті. Сіздің қазір енді қызды әулет береді дедіңіз, бірақ мынаны ескертіп өту керек, көп жағдайларда қыз келіншектер күйеуінен таяқ жеген кезде неге кетпес деген кезде баратын жерім жоқ дейді. Сол әулетке, сол әкешесіне қайтып келген қыз жаман, ажырасты, үш баламен сыймайым, ұят болады, әкем көзіне қарай қалайым, шешем қасында қалай тұрамын дейді, әулет тарапынан қолдау көрмейді. Бұл жерде біз туысқандық қарым қатынас, бауырмалдық қарым қатынас, зорлық зомбылық болған кезде бүкіл мәселе тоқтау керек, ең бірінші соны шығарып алу керек, ажырасу керек болса ажырасу, соттау керек болса соттау. Бұл өте күрделі мәселе. Ал ойбай қызым барған жерде бақытты боламын деп бармайды. Қыздың ұрғанын біліп жүреді де, бірақ өтірік ұят, біреулерге айтуға ұят, көрші қолаң білуге ұят. Гүлмира ханым, сіз көрдіңіз бе кеше бақытты болды деген шығады әлеуметтік желіде бір кішкентай баланың тілек айтып тұрған. Енді ол ойдан шығарып тұрған жоқ қой. Көрген нәрсесін. Мен оған күлмедім, мен оған көрген нәрсесін айтамын. Иә, жылағым келді мен. Жезде сен бармыс па, я апатайды ұрма. Сосын апатайдан көп нәрсе сұрамасын ба? Апатай саған робот емес жасайтын. Сіз бұл
бала айналасында көрген болып тұр ғой бұны енді балалы үйде ұрып жатпайды деп. Көмісті қазақ әйелдерінің көбісін өлтіріп жерге тығады. Себебі деген жаңағы әйел айтып қалды ғой. Енді осылай көніп жүре бердім жаңа балаларым үшін. Балаларым әке керек. Ол әке балаларға керек пе? Сен баладан мен сізге сұраймын. Сіз баладан сұрадыңыз ба? Оларға осыны әке керек пе? Жоқ, балалардың 90% одан қорқып дірілдеп ана жақтан басқа жаққа қашқысы келіп отырады. Жоқ, әйел келеді де өзінің психологиялық қорқынышын оған тықпалайды. Әке үшін, күйеуім үшін жүрмін. Жаман ерден жайдағы. Нашақор күйеу кімге керек мысалы? Қазақтың мәдениетін біз білмей қойдық қой. Қазақ мәдениеті жаман ерден жайдағым. Жаман байдан мақалда мақалда мен шатаса бастадым. Аға тоқтар. Енді уақытымыз тәмамдалып қалды. Айгүл Орынбекті бір қосыңыздаршы енді. Естіп тұрсыз ба Айгүл ханым, мен қысқаша тоқетер сізді бір бауыз пікіріңізді білдірейік енді. Ұсынысыңыз бар шығар иә. Бір-бір пікірден айтып шығайықшы. Біз әйел тергеушілерді енгіздік деп. Әйел тергеушілерді өңірлерге енгізген жоқ. Ол сіздерде Астанада енген шығар, или құжат түрінде енген шығар, бірақ мына өңірлерде ешқандай кабинет те ашылған жоқ, бөлек тергеушілерде жоқ деп айтсам болады. Қазіргі таңда мынау Гүлмира ханым абықай жазып жатыр ғой. Жетісайда өлген әйелдің ісі бойынша тергеушілер істі бұрмалап жатыр деп. Әлі де ер азаматтар бұнда зорлық зомбылық істі әлі де ер азаматтар тергеу жатыр. Жақсы, түсінікті. Енді бұл жерде бір мәселе ғой. Кешірім сұраймын. Иә, пікіріңіз орынды. Уақытымыз сәменделіп қалды. Бір тоқетерін бір сөйлемін жеткізетін біреу бар ма? Мүмкін заңды қатайту айту керек шығар. Қайдан қылмыс кодексі әкелуіміз керек шығар. Біз сананы өзгертуіміз керек. Иә. Зорлық зомбылықты көріп жатқан әрбір азамат біреу демей, бөтен демей, ұят демей араласып тоқтату керек. Иә. Президент жақында тапсырма берді. Мүмкін заңды қатайту керек шығар. Тапсырма бойынша Ішкі істер министрлігі мынандай ұсыныстар ұсынып дайындап жатырмыз. Оның ішінде қазіргі уақытта біз тек қана арызданушының арызы мен құқық бұзушылық туралы әкімшілік іс қозғалатын болса, қазір егер де полиция қызметкеріне факт көрініп тұрса, ешқандай арызсыз әкімшілік. Уақытымыз сәменделіп қалды. Тұрмыстық зорлық зомбылық көбейді дегенше жүрегі жаралы ұрпақ көбейді дей беріңіз. Ойран болған отбасылардағы балалардың көз жасын қайтеміз? Ауруын жасырған өледі деп керемет айтамыз да, бірақ ауруымызды жасырамыз. Ақиқатты мойындайықшы, сол кезде ғана игі істердің басы бола алады. Біздің мақсат осы. Аман түзелескенше.